Assalamu alaikum, hürmetli körermendir. Hayırlı taŋ. Bugün mana men sizlerge Roza Gölünün osı süsüp jatırgan kurttarı jäne bitteri jönünde aytıp ötemiz. Bilmeyim ötkende özünün sabın спирт бүт қосып сепкен едік бір 10 күндей болмады. Бүгін және тексеріп көрсем және сол биттер құрттар пайда болып қалды. Сепкеннен кейін бір 10 күндей болмады, бірақ бүгін мінекей және пайда болды. Енді мен ойлап тұрмын, бұны бәрін ерінбей сол спиртпенен осы құрттар жерлерді бәрін сол сүртіп шықсам ба деп, міне араларға қараң қалай жұмыс жасайды мінекей. Және бір айта кететін нәрсе, бұл құрттарды мен өткенде осы алмұртқа көктемде жаңадан шыққан жапырақтарына жеп қойып жатырғанда сол мен әр қайсын күнде ала беріп бір 7-8 күн алып кейін спирт йод сеуіп тастаған едім, кейін сол алмұртта пайда болмады. Мен сол қолмен ерінбей алып шықтым. Бұларда да күнде 5-6 күн алып ала беріп кейін барып жаңағы және дәрілерін сепсем ба деп ойлап тұрмын. Немесе сол аптекалардағы сол күшті дәрілерден себу керек пе деп ойлап қалдым. Енді бұны алғанда былай спиртпенен жуып алып тастау керек. Бәлкім сол тұқымдары қалып содан пайда болып жатыр ма. Көбінесе бұлар мына жапырақтың осы міне жоғары жағында осындай жерлерге де тығылып жатады екен. Осындай жерлерге кейін біреуі қалса да сол шығып көбейіп кетеді. Бір күнде көбеймесе де мінекей мына жапырақтың арғы жағында көру керек. Және бір қызық жері бұлардың мына құрттың мінекей бұл жеп осылай жапырағында күнге қыздырынып жатады екен. Қараң міне, мінекей осы жапырағын жейді де сол күнге қыздырынып жатады екен. Мен сонда ойладым, мына күн түсетін жақтарда көбінесе сол осы құрт пайда болады екен. Міне жерде де қара, міне баласы жатыр. Міне мына шетін жеген, мына ортасында жатыр мінекей. Бұны енді біз қазір қолмен осылай алып тастай беріп жоқ қыламыз ба деген ойым бар. Мына жерде де пайда болып қалды. Осылар бәрін жеп қояды міне. Жеп қойған мінекей, жеп қойып басқа жапыраққа әстен өрмелеп бара береді. Көбінесе бұлар сол жас жапырақтарды жейді екен. Жас жапырақ болмаса кейін сол бұрыннан ескі шыққан зау жапырақтарды жейді екен. Енді сіздерде де осындай құрт болса қалай жоқ қылдыңдар, сол жөнінде де айтып жазыңдар. Неге дегенде бәлкім сіздердің де сепкен дәрілерін пайда беріп қалар. Енді бұл жерде сол баяғы айтқандай спирт, йод сол сияқты қолдан жасаған сабын қосып әйтеуір жасадық. Біреулер марганзол себу керек дейді, біреулер басқа бұрыш себу керек дейді. Енді бұрышты да себіп көреміз, бәлкім араластырып суға, бәрін көре беру керек. Сөздің қысқасы, бұны жоқ қылуымыз керек. Сол үшін бұл роза гүлдерін
Karamasan osulay bärini jep koyadı. Endi ötkende көрсөткөн сыякта осуну жакын арада энди бир эки айдан кийин осуну калай эгүүдү деп баштап жиберемиз, көрсөтөбүз. Жана бир айта кететин нерсе осу гүлдөрүндө шашлайын деп турган немесе осылай алып кайнатып ичсеңиздер, ол да көп пайдасы бар. Өтө күчтү пайдасы бар денсаулук үчүн. Және жақын арада сол жаңа айтып өткендей қалай көбейтуді де көрсетіп өтеміз. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар. Қазір осы құрттарды бірімдеп алып жоқыла бастаймыз. Және бір жаңалықты айтып өтейін. Hazır. Bana jirge bilesizler körsötken edim kıyar jönünde de sol kıyarımız payda bolup da kıyarda bilemez endi her jerde osılay payda bolup jatıp da kıyar jönünde de eğer sizlerge керек болса осылай қияр жөнінде де айтып өтеміз. Мен қазір осы 3-4 айдың ішінде осы қияр жөнінде көптеген тәжірибе арттырдым. Қалай қарау керек, қалай дәрі себу керек, қалай тыңайтқыштарын беру керек, сол жөнінде осы қиярды да қайта-қайта егіп қайта-қайта қарап егіп үйрене берсеңіздер тәжірибелеріңіз арта береді. Мінекей сол қиярлардың осы мыналарға да себу керек екен. Осы йод, спирт бәрін астыңғы жақтарын алып тастаймыз. Жапырақтарын, оның пайдасы жоқ. Не осындай қияр жөнінде де түсіреміз Алла қаласа. Міне бір екі күннен кейін осылар пісіп қалады Алла қаласа. Жақсы, сау болыңыздар, аман болыңыздар.